Өңірде қызылша ауруы өршіп тұр. Эпидемиологиялық ахуал тұрақсыз. Жыл басынан бері 325 адамнан бұл жұқпалы ауру анықталды. 218-і қыркүйек айында тіркелді. Оның 185-і 14 жасқа дейінгі бала. Соңғы рет облыста қызылша ауруы 2020 жылы өршіген. Араға 3 жыл салып, биыл маусым айында қайта тіркеле бастады. Жаңа өзенде көп ауру жағдайы тіркелді. Ақтау, Мұнайлы аудан, Ақтау қаласында және Мұнайлы аудандарында ауру жағдайлары тіркелуде. Қылша қандай ауру? Қылша ауа арқылы берілетін жұқпалы ауру. Ол бір мысалы негізінен ауырғандардың ішінде жаңа 325 жағдай тіркелсе, оның 86%-ын бізде 14 жасқа дейінгі балалар құрап отыр. Ауру көбіне балалардың арасында тіркелуде. Бастапқы белгілерінің бірі бала қызулайды, әлсірейді баланың, бұлшықеттері ауырып, көзі қызарады баланың. Сосын баланың 3-4-кеннен кейін басында, мойнында, құлағында, денесінің төмен қарай түсіп, қызыл бөртпелер пайда болады. Эпидемиологтардың айтуынша, қызылша ауруынан қорғанудың ең тиімді әдісі вакцинация. Қазір өңірде егу жұмыстары жүріп жатыр. Бүгінге дейін 2503 маңғыстаулық жұқпалы ауруға қарсы екпе алса, 18 жасқа дейінгі 16514 адам егілмеген. Аурудың алдын алуда бізде вакцинация үлкен рөл атқарады. Біз 1 жастағы және 6 жастағы балдарды жоспарлы түрде қызылшаға қарсы егеміз, екпе жұмыстарын жүргіземіз. Қазіргі таңда бізде ата-аналардың ішінде профилактикалық екпелерден бас тартатын адамдар көбейіп кетті. Сол адамдарға біздер екпені уақытында алыңыздар деп кеңес береміз. Сонымен қатар облыста қазанның бірінен бастап 524 адам жіті респираторлық вирустық инфекция жұқтырған. Оның ішінде 320-сы 14 жасқа дейінгі бала. Өңірде тұмау ауруымен күресу үшін биыл жергілікті қазынадан бөлінген қаражатқа 90 000 доза вакцина алынған. Қазір егу жұмыстары жүріп жатыр.